маңғыстау атом энергетикалық комбинаты мен атырау мұнай өңдеу зауытындағы апаттардың себебін тексерудің алдын ала қорытындылары үкіметте қаралды батыс аймақтарда электр желісін күшейту жобасы созылып келеді екі аймақтағы станцияларда бірінші кезекте маэкте апат қаупі жоғары екені анықталып отыр жабдықтар әбден тозған карабатын Utility Solutions серіктестігінің жаңа жылу станциясы жұмысына қатысты сұрақтар да бар жалпы бұл апаттарға қатысты лауазымды тұлғалардың жауапкершілігін анықтау жалғасып жатыр алдағы уақытта қателіктерді болдырмау үшін бір қатар проблемаларды шешу жоспары әзірленді нәтижесінде маекті жаңғырту мен батыс аймағының электр желісін күшейтуі көзделіп отыр